респираторно-вирустық инфекция, яғни грипп, парагрипп, аденовирустарын микробиологиялық диагностикасы. Яғни диагностикасында біз кеңінен оны қарастырдық, енді вирустық инфекцияларды дақылдау үшін ең басты бізде дақылдық орта ол тауық эмбрионы. Тауық эмбрионы бұл көптеген вирустарды дақылдайтын ең лайн жайтынанда қолайлы орталардың бірі болып табылады. Тауық эмбрионның қолайлылығы бұл жерде 4 субстрат бар тауық эмбрионда. Тауық эмбрион зақымдау үшін 10-12 күндік тауық эмбрион аламыз. Яғни ол тауық эмбрион зақымдау үшін бізге ең қажетті 4 субстрат ол хория алантоист қуысы, амниотикалық қуыс, алантоистық қуыс және сарғыш қапшығы. Яғни хория алантоистық мембранасын мен мынау есімізден шықпау керек және қателеспеуіміз керек. Жұмыртқаның сыртқы қатты қабығы мен хория алантоистық мембранасының орталығындағы кеңістік бар. Яғни бұл кеңістік жаңағы вирустық инфекцияның қоздырғышын анықтау үшін тексерілетін материалды енгізген кезде мына орталықтағы кеңістікте бактериялардың мына жаққа, яғни жаңағы қоздырғышты енгізген объектке бактериялардың өтпеуін қамтамасыз етіп отырады. Сондықтан вирустық инфекциялардың көбеюін қамтамасыз ету барысында біз осы қазіргі аталған 4 субстратты кеңінен қолданамыз. Енді вирустық инфекцияларды дақылдау барысында біз көптеген әдістерді қолданамыз, яғни осы тауық эмбрионның зақымдауының өзінде де біз яғни бұл жерде иммунологиялық реакцияларды пайдаланып кетуіміз мүмкін. Яғни тексерілетін материалдың тағы да бір оңтайлы жағы тексерілетін материалды қазіргі айтып өткен 4 субстратқа енгізген кезде ол тексерілетін материалдың стерильділігі сақталып қалынады. Және бір оңтайлы жағы тексерілген материалды, яғни тексерілетін материалды вирусты жаңа айтқан 4 субстратқа енгізген кезде антидене өндірілмейді бұл жерде. Мысалы үшін алатын болса, тірі ағзаға, адамның ағзасына вирус енген кезде, яғни ол вирусқа қарсы антидене өндіріледі ғой. Ал бұл жерде қазіргі айтылған аталған 4 субстратқа тексерілетін материал, яғни грипп қоздырғышын, парагрипп қоздырғышын, аденовирустық инфекция қоздырғыштарын жеп-жекті енгізген кезде, яғни бұл жерде сол енгізілген субстратта антидене өндірілмейді. Яғни бұлда бізге жаңағы вирустық инфекцияны толықтай зерттеп, дақылдап, диагноз қоюымызға өте қолайлы бір оңтайлы жаңағы тарапының бірі. Енді мысалы үшін алатын болсақ, ол бәрімізге белгілі, вирустық инфекцияларды дақылдау үшін 1991 жылы кім деген ғалымдар бұл әдісті ойлап тапқан. Яғни Вудрук пен Гудбатчер, яғни бұл вирустарды зақымдау үшін тауық эмбрионын қолдануды бізге ұсынған ғалымдардың бірі болып табылады. Яғни бұл тауық эмбрионы қазіргі таңда қызылшаны да, қызамықты да, желшешекті де, гриппті де, парагрипп, аденовирустарын дақылдау үшін кеңінен қолданамыз. Және өндірісте бұл вирус, бұл тауық эмбрионы вирустық инфекцияларға қарсы күресуде қолданылатын вакциналарды дайындауда тауық эмбрионы кеңінен қолданылады. Себебі ол бәрімізге белгілі тексерілетін материалды, яғни зақымдалған біріншілік материалды тауық эмбрионның қазіргі атап өткен 4 субстратына енгізе отырып, қоздырғышты көбейтіп, яғни өндірісте біз оны вакцина жасауда кеңінен қолданамыз. Сондықтан біз вирустық инфекцияларды дақылдауда тауық эмбрионның пайдалану барысында, яғни егер де науқаста вирустық инфекция бар болатын болса, қазіргі енгізілген 4 субстраттың біреуінде қайсы субстратта енгізген болса, сол субстратта қандай теңбілдақтардың пайда болуы, яғни теңбілдақтардың пайда болуымен сипатталады. Сондықтан және де бұл қантарда қандай өзгерістердің болуы мүмкін, ол жаңағы вирустық инфекцияның
эмбрионға кері әсері эмбрионның жоғалуымен, яғни сипатталады. Және де таулы эмбрионы зақымдау барысында біз гемагглютинацияны бейтараптау реакциясын пайдаланамыз. Яғни біздің қазіргі тақырыптағы вирустық инфекция қоздырғыштарын таулы эмбрионында көбейтіп, яғни таулы эмбрионы зақымдап көру әдісі бізге кеңінен белгілі. Ол вирустық инфекцияға нақты қорытынды вирусологиялық диагноз қоюда кеңінен бізге жәрдемін беруі мүмкін. Тағы да қайталап айтамын, яғни вирустық инфекцияға толыққанды диагноз қою үшін, яғни біз қорытынды науқасқа диагноз қоюымыз үшін вирусологиялық диагностикалық әдістерін пайдалана отырып, науқасқа жедел респираторлық вирустық инфекцияның бар жоқ екендігіне нақты диагноз қойып бере аламыз. Түсінікті.